А, міне. Кто Жаңа ты? персонаж. Ты этот? А я думал, ищет 17. Ты вообще играешь с нами? Очень жаль, но место уже занято. Погоди. Кто-то идет. Біреуден тығылып Ты отыр ғой меня мынау. выдашь. Закрой дверь и прячься. Сен қасыңа отырсаң бола ма? Ух, ема, қаяқта қаламын мен? Е, біреу келе жатыр. Ағайындар, достар, туысқандар, бауырлар, не істейміз? Все, мынаның астына тығылып қалдым. «Под столом» деп айтып тұр екен ғой ана жерде. Ема, раненый тауып алатын болды ғой қазір. Привет. Давно не виделись. Переводы четко екен, иә, достар? Ух ты, Ой. Ты что тут делаешь? Бан-бан. Мына не шықпайды? Алло, шықсай. Ну, әйтеуір дегенде ашты ғой. Чувак, Қазақстанның бан-бан кездестірдік. Ты Сен этот? кімсің? А я думал, ищет 17. Мен ойладым Ты 17. вообще играешь с нами? Сен менімен ойнап жатсың ба, бізбен? Очень жаль, но место уже Кешір дейді, занято. мына жер бос емес дейді. А, сен тупой екенсің ғой все таки. Погоди. Қой. Кто-то идет. Кір тез. Ты меня выдашь. Закрой дверь и прячься. Қалай қуасың ба, тупой? Мен ойласам, қазір мен типа не болып кетті? Бір кім келді? Қызыл бамбан келді ма? А, иә, қызыл бамбан, басы қақпайтын бамбан. И шкаф аша ма? Не ашпа, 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 чувак. Привет. Давно не виделись. Сәлем дейді, көп көріспедік дейді. Анау жоқ, ей, шықпай, алло, тупой, тупой, не Ух ты, А! ты что тут делаешь? Не істеп жатсың дейді. Қызыл бамбан. Я Че? рад, что ты в порядке. Сенде нормаль деген По крайней ойдамын мере, дейді. я пострадал не зря. Бірақ мен деген кішкене нетіп қалдым Последнее, дейді. что я помню, это как нас Бай, ішінен не шығатын еді ғой? Ішінен бір новый монстр шығатын еді ғой. Тоқта, тоқта, ашыл, ашыл, ашыл. Та, ашылшы. Неге ашылмай тұр анау? Ема, мынау кім тағы? Мынау кім тағы? Бан-банның басқа түрі. Ты этот? А Сен я анаусың ба? думал, ищет 17. Ты вообще играешь с нами? Сен бізбен бірге ойнайсың ба? Очень жаль, но место уже занято. Өкінішке орай, орын жоқ. Погоди. Тоқта, Кто-то идет. біреу келе жатыр. Ты меня выдашь. Закрой дверь и прячься. Есікті жап та тығыл. Сен айттық па? «Закрытый шкаф, спрячься под столом» дейді. Тоқта, жауып тастайық, достар. Қайда тығыламыз? «Спрячься под стол» деді. Қай стол? Мынасына тығыламыз. Кім келді, достар? А, мына қызыл бан-бан. Бан-бан ба осының аты? Қалай атты? Мәссаған. Қызыл бамбан и көк бамбан. Ұстап атка оны. Привет. Давно не Сәлем, виделись. бұрын көріспедік. Көп болды кездеспегелі. Артынан келеміз те. Мә, бамбан ба анау? Қызыл бамбанды көріп едім, көк бамбанды бірінші рет көріп Кто тұрмын. ты? Сен кімсің? Ты этот? Сен А я думал, ищет 17. сен анаусың ба Ты дейді. вообще Сен играешь 17 с нами? шығар десем дейді. Сен бізбен ойнайсың ба Очень дейді. жаль, Ойнап но жүрсің ба место дейді. уже занято. А, өкінішке орай, мына жер бос емес Погоди. дейді. Кто-то идет. Ты меня выдашь. Закрой дверь и прячься. Сен мені сатып бересің дейді. Есік жап дейді. Мен қайда тығыламын? А, под столом дейді. Тығыламыз, достар. Мынау тығылыспақ ойнап жүр ма, бірдеңе ғой, достар. Сен менімен ойнайсың ба, бізбен ойнап жатсың ба дейді. 17 деген біреу іздейді екен, достар. Мынау ма екен іздейтін? О, қасқа сатыл. Тауып бердім ау. Қазір болды ау. Ой, отыр ғой деп көрді ғой. Давно Сәлем, не біз виделись. көп болды көрмегенімізге дейді, кездеспегенімізге. Көрмегенімізге дейді, короче, мен шықтым ал. Ух ты, Мә, мені ты қайда? что тут делаешь? Мә, көзін қара, достар. Я Ох, сен не рад, істеп что ты в жүрсің дейді. порядке. Мен По сенің крайней аман сау мере, я екеніңді пострадал не зря. қуаныштымын дейді. Последнее, что я помню, это как нас почти схватили озорники, затем на меня напали. А, маған шабуыл А жасаған дейді. потом Я очнулся в Мим- больнице.